Ассалаумағалейкум, достар! Мен сіздермен бүгін Оралхан. Мен сіздерге тек қана кішкене уақыттарыңызға мен өз каналымды жариямақшымын. Жаңадан ашылды. Жаңадан ашылды дегенде, бір неше, бір 5 айдай ма болды. Бірақ көптен бері мен ауылға кетіп қалдым. Сол жаңа сабақ жақындағанда келдім. Сөйтіп көп істей алмай қалдым, мал да дұрыс сөйтіп ұстамайды. Ал мен бүгін осы өз каналымды жариялайын деп жатырмын. Мұнда мен әртүрлі ойындар, жақында влогтар түсіре бастаймын. Солай дамығым келеді менде. Менде әзірше төрт подписчик. Сіздердің каналға подписаться етіп, видеоларыма лайк басқаларыңызды тілеймін. Міне, мында неше лайк? Біз бүгін Хам ойнаймыз. Міне, бұнда екі лайк. Короче, менде төрт подписчик. Тек өздерің, сіздер лайк басып, подписаться етіңіздер. Сонда мен сіздерге көптеген видеолар түсіре бастаймын. Ал сау болыңыздар!